Стресс дегеніміз не? Әр адам оны бастан өткереді, барлығы ол туралы айтады. Бірақ стресс дегеніміз не екенін анықтауға ешкім дерлік тырыспайды. Адамдардың басым көпшілігі стресс ұғымын жайсыздықтар, қайғы, күшті теріс эмоциялық күйініш деп түсінеді. Қазіргі психология сөздігі стрессті адамның оның қызметі процесінде, негізінен экстремальды қиын жағдайларда туындайтын психикалық шиеленіс жағдай ретінде анықтайды. Американдық психологтар мынадай анықтаманы береді. Стресс бұл адамдарда өздерін жағдайдың талаптарын орындай алмайтын халде сияқты сезінген кезде пайда болатын жағымсыз сезімдер мен ұғымдар. Атақты канадалық зерттеуші Ганс Селье стрессті жағдайдың өзгеру реакциясы ретінде қарастырды. Ол адам әрдайым қоршаған ортаның теріс өзгерістеріне стереотиптік түрде жауап қайтарады. Алдымен қиындықты сезінеді, содан кейін жұмыс режиміне тартылады. Ал содан кейін ол бұдан әрі осы режимде жұмыс істей алмайтынын сезіну фактісіне шығады. Түсініктерді нақтылау үшін оң жұмылдыру әсері бар стрессті эустресс деп атау қабылданған. Ағза жұмысының өлімге дейін елеулі бұзылуына әкелуіне ықпал ететін стресс дистресс деп аталады. Стресс кезінде күшті қоздырғыштарға бейімделу элементтері мен күш салу және тіпті зақымдау элементтері болады. Бұл стресстің сүйемелдеуімен жүретін өзгерістер триадасының әмбебаптығы, тимустың төмендеуі, бүйрек үсті безінің қабығының ұлғаюы және асқазан ішек жолдарының шырышты қабығындағы қан құйылулар мен тіпті жаралардың пайда болуы нәтижесінде денсаулықтың қатты бұзылуына әкелуі мүмкін. Қандай гормондар стресс гормондарына жатады? Кортизол бұл стресс гормоны, оның ішінде ұзақ мерзімді. Созылмалы стресс кортизол мөлшерінің артуына әкеледі. Бұл өз кезегінде зат алмасудағы өзгеріске, соның ішінде семіздікке апарады. Кортизол ағзадағы өзгерістерге әсер ететін негізгі гормон болып табылады. Кортизолдың көмегімен бауырдың бұлшықеттердің, орталық жүйке жүйесінің, сондай-ақ иммундық жүйенің жұмысы реттеледі. Кортизол шығаруы елеулі күшейген кезде ағза қоздырғыштары қауіпті ретінде қабылдай бастайды. Мұндай реакциялар кезінде адам агрессия танытуы және өздерін қозу күйінде көрсетуі мүмкін. Қорқыныш гормоны адреналин деп аталады. Ал егер долылық пайда болғанда, норадреналин белсенді жұмыс істей бастайды. Бұл гормондардың шығарылуы келесі әсерлерді тудырады. Жүректің жиырылуының жиілеуі, жиі тыныс алу, қысымның жоғарылауы, қандағы глюкозаның жоғарылауы. Пролактин әйелдерде емізу кезінде әйелде сүт шығаруға жауап береді. Белгілі бір дәрежеде пролактин психотропты әсерге ие, өйткені төтенше жағдайларда ол ауырсынуды басуға ықпал етеді. Өзінің дамуында стресс белгілі бір кезеңдерден өтеді. Біріншісі үрейлену кезеңі. Күрделі жағдайдың қарсаңында жалпы қозумен, қолдағы ресурстарды жұмылдырумен сипатталады. Мұндай сәттерде жүрек жиірек соға бастайды. Бұлшықеттерге қосымша энергия үшін қан лақтырылатын қанды қарқынды түрде жеткізеді. Ас қорыту уақытша тежеледі. Алдын ала дайындық жағдайында әдетте адам ұзақ уақыт бола алмайды, өйткені ол шаршайды және күйіп кетуі мүмкін. Стресстік жағдайдың дамуы мен жалғасуына қарай екінші кезең басталады. Қарсыласу кезеңі. Бұл кезде адам жағдайға бейімделіп, оңтайлы режимде жұмыс істейді. Бұл кезең салыстырмалы түрде ұзақ уақытқа созылуы мүмкін. Алайда ағзаның стресстік жағдайға бейімделу қабілеті шексіз емес. Нәтижесінде үшінші кезең басталады. Сарқылу кезеңі. Оның белгілері эмоционалды, мінездік және соматикалық салаларда көрінеді. Стресстің үш белгісі бар. Стресстің эмоционалды белгілері: үрейлену, апатия, ашуланшақтық, психикалық шаршау. Мінез-құлық: жауапкершілік пен өзара қарым-қатынастан жалтару. Экстремальды мінез-құлық: өзін-өзі елемеу. Соматикалық: денсаулықтың нашарлауы, сарқылу, дәрі-дәрмекті шамадан тыс қолдану. Қарсыласу мүмкіндігін жоғалту ауруға, психологиялық жарақатқа әкеледі. Стресстің бірнеше жіктелуі бар. Күту стресстері, яғни алдағы қауіпті күтуге немесе жай ғана қызу әрекеттерді орындауға дайындықты қалыптастыруға байланысты стресстер. Жұмыс стресстері арнайы кәсіби қызметті орындаумен байланысты. Жұмыс стрессінің пайда болуы орташа қарқындылықтағы стресс факторлардың психикасына тұрақты әсер етумен байланысты. Яғни психикалық жарақат тудырмайды, бірақ жинақталу қасиеті бар.
Бұл процесс стресске төзімділіктің төмендеуіне, сайып келгенде психоматикалық ауруларға әкеледі. Ақыр соңында жарақаттан кейінгі стресстік бұзылу. Бірнеше ондаған жыл бұрын балалар стресстері туралы түсінік болған жоқ. Алайда соңғы зерттеулер балалар да, олардың ата-аналары сияқты, қорқыныштан, шамадан тыс жүктемелерден, күшті психологиялық қысымнан зардап шегетінін дәлелдеді. Нәтижесінде әрбір үшінші бала стрессті сезінеді. Мұның себептері әртүрлі болуы мүмкін. Жақын туысын жоғалту, ата-анасының ажырасуы, қымбат заттардың жоғалуы, басқа мектепке көшу, маңызды адамдардың балаға деген жоғарғы талаптары. Стресс іс жүзінде мектепте оқытудың негізіне айналды. Бұл проблеманы соңғы жылдары мұғалімдер де, ата-аналар да және психологтар да мойындады. Бұл құбылыстың бірқатар себептері бар. Бұл ең алдымен бейімделу мәселесі. Өзінің оқу барысы бойында бала бейімделу қиындықтарымен байланысты кем дегенде 3 дағдарыс кезеңін бастан өткеретіні белгілі. Бірінші сыныпқа қабылдау, мектептің негізгі буынына көшу 5-ші сынып және жоғарғы буынға көшу 10-шы сынып. Балалардың денсаулығына әсер ететін алаңдатарлық үрдіс білім беру процесінің қарқындылығы болып табылады. Осының салдарынан шаршау, қажу және қатты шаршау туындайды. Дәл осы қатты шаршау денсаулықтың жедел және созылмалы бұзылуларының дамуына алғышарттар жасайды. Бүгінгі таңда іс жүзінде қоғамның барлық топтарын қамтыған бәсекелестік мектепті де айналып өтпеді. Осы себептен балалар стрессінің тағы бір факторы – мектеп жарысы шығады. Оның нәтижесі қалай болса да сәттілікке ұмтылу болып табылады. Егер оқу балаға жеңіл болса және ол қызығушылықпен оқыса жақсы, бірақ кейде мұндай жарысқа қатысу үлкен күш салудың арқасында болады. Балалардың өмірі мектепте ғана стресске толы емес. Қазіргі ата-аналар өз балаларының болашақ жетістіктерін қамтамасыз етуге тырысып, көбінесе олардың дамуын тым ерте асықтыра бастайды. Бала немен айналысса да, ата-анасы оның үздік болуын қалайды. Нәтижесінде бала өзіндік марафонның қатысушысы сияқты сезінеді. Ол шыдамы біткенге дейін осы жарысқа қатысуға мәжбүр болады. Барлық балалар өз ата-аналарының аса жоғары талаптарына жауап бере алмайды. Осы жерден балалардың ерекше қорқынышы, ересектердің үміт етулеріне сәйкес келмеу қорқынышы пайда болады. Стресске қарсы тұра білу және оны басқару маңызды. Егер адам өз күш-жігерін денсаулықты сақтауға бағыттағысы келсе, ол стресстік импульсқа релаксация мен саналы түрде жауап беруі керек. Релаксация – бұл денелік немесе психикалық күштенуден ішінара немесе толығымен арылуға болатын әдіс. Біздің әрқайсымыз стрессті жеңе алуымыз үшін қашан және қандай эмоциялар, сезімдер стрессті тудыруы мүмкін және онымен қалай күресуге болатындығын танып білуді үйренуіміз керек. Мазасыздық, егер сіздің назарыңызды үнемі аударатын ойлар болса, мысалы, мен алаңдаймын сияқты, онда бұл күйгелектік белгісі. Сіз өзіңізді бақылап және оны танып білуді үйренуіңіз керек. Көмекке жүгіну. Сен барлығымен жалғыз күресуге тиіс емессің. Ата-анадан, аға-ініден саған көмектесулерін сұрауға болады. Сенің қанша көп мәселелерің бар екендігі туралы қарапайым әңгімелесудің өзі тіпті кейбір эмоционалды қолдау береді. Жеңілісті талдау. Егер де сен бір нәрседе сәтсіздікке ұшырасаң, одан пайдалыны табуды үйрен. Толық ұйқы және жақсы тамақтану. Сен ұйқы және дұрыс тамақтану бәріне төтеп беру үшін қажет екенін білуің керек. Баршаңызға сәлем. Енді менімен, яғни Алена Дудкомен ағылшын тіліндегі минуттық бейнемді тамашалаңыз. Бүгін біз стресс туралы сөйлесеміз, ал стресс 21 ғасырдың проблемасы екені бәріне белгілі. Стресс сіздің миыңызға қалай әсер ететіні туралы бейнені көруді ұсынамыз. Стрессті әрдайым жаман жағынан түсіну дұрыс емес. Мадхумита Мурджа созылмалы стресстің мидың мөлшеріне, оның құрылымына және оның тіпті ген деңгейіне қалай әсер ететінін көрсетеді.
Сіз жаман ұйықтап, өзіңізді ашуланшақ немесе көңілсіз сезініп, ұсақ тиектерді ұмытып, өзіңізді шеттетілген сезінесіз бе? Уайымдамаңыз, бәріміз бұны бастан өткіздік. Стресс әрдайым жаман болмауы мүмкін. Бұл мысалы спортпен шұғылданғанда немесе көпшілік алдында сөйлеу кезінде энергия мен зейін аударудың жоғарылауы үшін пайдалы болуы мүмкін. Бірақ стресске біздің көпшілігіміз сияқты күн сайын тап болған кезде ол сіздің миыңызды өзгерте бастайды. Шамадан тыс жұмыс немесе үйдегі жанжал сияқты созылмалы стресс мидың мөлшеріне, құрылымына, оның қалай жұмыс істейтініне, сондай-ақ ген деңгейіне әсер етуі мүмкін. Стресс гипоталамус, гипофиз, бүйрек үсті осы деп аталатын, яғни сіздің денеңіздің стресске реакциясын басқаратын ми мен бүйректегі эндокриндік бездер арасындағы бір қатар өзара әрекеттесулерден басталады. Сіздің миыңыз стресстік жағдайды анықтаған кезде сіздің HPA өсіңіз лезде белсендіріліп, денеңізді бірден әрекет етуге мәжбүр ететін кортизол деп аталатын гормонды шығарады. Дегенмен, кортизолдың жоғары деңгейі ұзақ мерзім ішінде сіздің миыңызға зиянын тигізеді. Мысалы, созылмалы стресс сіздің миыңыздың қорқыныш орталығы болып табылатын бадамша бездеріндегі белсенділік деңгейі мен нейрондық байланыстар санын арттырады. Кортизол деңгейі жоғарылаған сайын гиппокамптағы, яғни мидың оқумен, есте сақтаумен және стрессті басқарумен байланысты бөліктегі электрлік сигналдар нашарлайды. Гиппокамп сонымен қатар HPA өсінің белсенділігін басады. Сол себепті ол әлсіреген кезде сіздің стрессті басқару қабілетіңіз де басылады. Бірақ бұл түкте емес. Кортизол сіздің миыңыздың мөлшерін азайтуы мүмкін. Оның тым көп бөлігі нейрондар арасындағы синапстық байланыстардың жоғалуына және префронтальды кортекстің, яғни миыңыздың зейін қою, шешім қабылдау, пайымдау және әлеуметтік өзара әрекеттесу сияқты әрекеттерді реттейтін бөліктің қысқаруына әкеледі. Сонымен қатар, бұл гиппокампта жаңа ми жасушаларының аз мөлшерде пайда болуына әкеледі. Бұл созылмалы стресстің заттарды үйренуді және есте сақтауды қиындатуы, сонымен қатар депрессия және Альцгеймер сияқты ауыр психикалық проблемаларға негіз салуы мүмкін дегенді білдіреді. Стресстің салдары тікелей мидың ДНК-ға енуі мүмкін. Тәжірибе көрсеткендей, егеу құйрық ананың жаңа туған нәрестесіне емшек емізу мөлшері баланың кейінгі өмірде стресске қалай жауап беретінін анықтауда маңызды рөл атқарады. Бала емізетін аналардың күшіктері стресске азырақ сезімтал болды. Өйткені олардың миы стресске реакцияны әлсірететін кортизол рецепторларын көбірек шығарды. Немқұрайлы аналар күшіктерінің нәтижесі керісінше болып, олар өмір бойы стресске сезімтал болды. Бұл эпигенетикалық өзгерістер болып саналады. Яғни олар генетикалық кодты тікелей өзгертпестен қай гендердің шығарылуына әсер етеді. Егер сіз аналарды алмастырсаңыз, бұл өзгерістерді болдырмауға болады. Бірақ таңқаларлық нәтиже бар. Жалғыз егеу құйрық анадан тараған эпигенетикалық өзгерістер одан кейінгі егеу құйрықтардың көптеген ұрпақтарына берілді. Басқаша айтқанда, бұл әрекеттердің нәтижелері баладан балаға таралды. Кортизолдың миға қатысты әрекеттерін өзгертудің көптеген жолдары бар. Ең күшті қару бұл терең тыныс алу, ақыл ой және қоршаған ортаға назар аударуды қамтитын жаттығулар мен медитация. Бұл екі әрекет стрессті азайтып, гиппокамптың мөлшерін арттырады. Осылайша сіздің жадыңызды жақсартады. Сондықтан күнделікті өмірдегі қысымға берілмеңіз. Күйзеліс сізді бақылауға алмастан бұрын, оны сіз бақылауға алыңыз. Бұның бәрін білу қызықты болғанына және бұл ақпарат сіз үшін өте пайдалы болғанына сенемін. Осымен біз ағылшын тіліндегі әңгімемізді қорытындылап, келесі сабақта кездесеміз. Ал онда мен сізге бұрын естімеген көптеген ақпаратты айтқалы отырмын. Ерте заманнан бері адам өзінің эмоцияларымен күресудің жолдарын іздеді. Тыныштандырудың бәріне танымал ежелгі әдісі – медитация. Көптеген мәдениеттерде мандалаларды бояудан, әртүрлі құрылғыларды қосу мен қысудан тұратын әртүрлі терапевтік тәжірибелер де болды. Психологтардың айтуынша, антистресс керемет терапиялық әсерге ие. Ал дәрігерлер жүйке жүйесін босаңсытып және рахаттанудың бір бөлігін алуға болады, деп мәлімдейді. Бұл үшін қазір әртүрлі жиынтықтағы көптеген антистресс ойыншықтары бар. Антистресстің артықшылықтары: ұйқыны жақсартады,
жүйке қызуын жеңілдетеді және тыныштандырады. Шығармашылық дағдыларды дамытуға ықпал етеді. Зейін қоюға көмектеседі. Мидың жұмысын ынталандырады, қол моторикасын дамытады. Проблемалардан арылуға көмектеседі және жай ғана көңіл күйді жақсартады. Бұл шиеленісті жеңілдетудің керемет тәсілі ғана емес, сонымен қатар бала немесе ересек адам үшін туған күнге немесе кез келген басқа мерекеге пайдалы сыйлық. Өз қолымызбен бірнеше антистресс ойыншықтарын дайындайық. Мнушка ойыншықтары немесе антистресс болдар. Арнайы толтырғыштың арқасында олар қолдың моторикасын дамытады. Сонымен қатар жүйке ұштарына жағымды әсер етеді. Олар қол массажерлерін ауыстырады, бас ауруын жеңілдетеді, босаңсытады, жалпы көңіл күйді жақсартады. Мандал бояулар арт-терапия түрлерінің бір түрі болып саналады. Мандалалар көптеген сәндік фигуралар мен өрнектер түрінде ұсынылған боялған беттер стрессті жеңілдетуге, адамның табиғатпен үйлесімін орнатуға көмектеседі. Бұл сурет салу кезінде адамға өзінің ішкі әлемін түсінуге мүмкіндік беретін өзіндік медитация. Түс терапиясы әсіресе оқу кезеңінде мектеп оқушылары үшін пайдалы. Релаксацияға арналған композициялар. Бұл антистресстер ретінде аяқпен немесе қолмен тигізуге арналған әртүрлі құрылғылар түсініледі. Бұған құм немесе құм сағат қозғалатын темір шар, немесе маятник, немесе тас төселген жол жатады.
Microsoft Publisher бағдарламасында стресстің алдын алу туралы ақпарат бар жадынама жасаймыз. Бағдарламаны іске қосамыз. Бастау үшін біз өлшемді анықтаймыз. Кітап бағдарындағы A5 өлшемі бізге сәйкес келеді. Жасау батырмасын басамыз. Беттің макеті қосымша бетінде өрістердің өлшемін тарға өлшейміз. Жазуды салу құралын пайдаланып атауды қосамыз. Сәйкес қарып өлшемін таңдаймыз. Біз стресстің алдын алу туралы алдын ала дайындалған ақпаратты қосамыз. Қаріпті өлшемді анықтаймыз. Және ақпаратты нөмірленген тізімге айналдырамыз. Жазбалармен жұмыс, ауыстыруларды орналастыру. Қосымша бетіндегі сөздердің автоматты ауыстыруларын алып тастаймыз. Біздің жадынаманы ашық ету үшін мағынасына сәйкес келетін суретті қосамыз. Кірістірме сурет қосымша бетін ашамыз. Суретпен жұмыс қосымша бетінде біз мәтіннің орағытуын алып тастаймыз. Және суретті артқы көрініске жібереміз. Өлшемі мен орнын анықтаймыз. Соңғы штрихтар. Біздің жадынама дайын, ал сіздің өміріңіздегі стресстер мүмкіндігінше аз болсын.